Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен бірге Dream League Soccer 2020 ойнайтын боламыз. Бұл Dream League Soccer 2020-да футбольный клуб Қайрат. Сіздерге танымал ол қазақстандық клуб, футбольный клуб Қайрат. Міне, қарап отырыңыздар, достар, пенальти тебетін боламыз. Міне, Бауыржан Исламхан, команда капитаны, 9 нөмірдегі соққы. He can cut the atmosphere here with a knife. Oh, good penalty. What will he Міне, do мен here? Пенальти Power теуіп or жатырмын placement? Қазір. Бауыржан Исламхан. Oh, good Гол. Penalty. Will the pressure get to him? Және де мен қақпашымын. Solid strike there. Never in doubt. Which way is he going to put it? Міне, қараңыздар, Бауыржан Исламхан. The keeper guessed correctly. Oh, and he's missed it completely. Left the goalkeeper with no chance. What will he do here? Міне, Power достар, or Бауыржан placement? Исламхан соққы. Oh, keeper didn't even have to move. Terrible penalty. Nice finish. Достар, мен So much pressure. Қақпаға Оразовты қойып көрдім. Can he finish it? Оразовты қойсам қалай болар екен деп ойладым да, сөйтіп қақпаға Finish. Оразовты қойдым. You can cut the Жетінші atmosphere нөмірде here with a менде knife. Оразов. Oh, well taken penalty. Міне, What will he Бауыржан do here? Исламхан. Power or placement? Nice finish. Can he finish it? Міне, Denied by достар, the осы keeper. Пенальтиді қайталап көрейік. Мәселен, міне, гол кірген жоқ. Бұл допты көрсетеді. Ал біздің ойыншы Бауыржан Исламхан, тоғызыншы нөмірдегі ойыншымыз, Қайрат клубының команда капитаны. Ал қақпашыны көрейік. Міне, Оразов жатқанын қарасаңыздаршы, Оразовтың. Оразов, Оразов. Міне, достар, Оразов. Көрдіңіздер ме, қолында қолғабын қараңыздар. Оразовтың. Міне. Қақпашымыз. Міне, достар, сіздерге видеомызды тамашалағандарыңызға көп-көп рахмет. Міне, бұл Қайрат клубы, Бауыржан Исламхан. Ендеше сау болыңыздар, достар. Біз осымен бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Айтпақшы, видеоның соңында комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де арнамызға тіркелуді де ұмытпаңыздар.